Оңтүстік Қазақстан облысында тарихы қатпар-қатпар киелі орындар көп. Солардың бірі Ақмешіт ауле үйірі. Ақмешіт ауле үйірі Шымкенттен шамамен 70-80 шақырымдай жерде орналасқан. Бұл жердің табиғаты тым бөлек, ерекше. Тақтайдай тегіс жолмен Шымкенттен бір сағатта жетуге болады екен. Жалпы мұнда Алладан перзент сұрап немесе қиындықтан шығудың жолын тілеп, күніне 100-ге жуық зияратшы келеді екен. Мұнда құстардың бірнеше түрі мекендейді. Үнінен құлақ тұнады. Таза ауа, құстардың үні адамның жанын бір өзгеше күйге бөлейді. Мұнда келген азаматтар, байқасаңыздар, тастарды үйіп, арман тілегін айтатын көрінеді. Бізде қазақы сол бір дәстүрден аттамай, өз арманымызды айтып, тілек жасадық. Көрермендерге тағы да бір айта кететін дүние, мұнда келген кезде сақ болмасаңыздар, жылан көп екен. Ақмешіт ауле үйірін магнитті аймақты естиміз. Иә. Бұл туралы не айтасыз? Рас па сол? Енді менің зерттеулерім бойынша мына күмбез шаңырақты аймақтарда бұл уже Американың NASA зерттеу орталығының мәліметтері бойынша ондай жерлерде ауаның иондары теріс ионға айналады екен. Былайша айтқан кезде электромагниттік толқындардың шоғырланған жерлері болады екен. Сол сияқты мына біздің Ақмешіт үңгірдің иесі күмбез шаңырақты болғандықтан бұл жерде жаңағы ауаның иондары теріс неге айналып электромагниттік толқындардың шоғырланған аймағы болып салынады екен. Оның басты қасиеті ондай аймақтарда адамға келеңсіз бактериялардың әсер етпейді деген сөз. Қандай? Мысалға, вирус пен бактерия дейміз ғой. Сол вирус пен бактериялар бұларда жоқ десе де болады. Өйткені қазір біз ішіне кіргеннің өзінде де мынаның ішінде қазір осы жерде қазір 35 градус ыстық болып тұрса, оның ішінде 25 градус салқын болып тұр. Қоңыр салқын. Сіз қазір осы жерде біраз кісілердің қан қысымын өлшедіңіз. Иә. Ондағы мақсат не? Бұндағы мақсат енді менің бұл Ақмешіттің жаңағы геомагниттік күмбез шаңырақтының адам ағзасына қандай пайдасы бар? Соны білу үшін мен біріншіден адамның иммундық күш-қуатын ағзасын тексердім арнайы құралмен. Егер де адамның ағзасы бұзылған болса, ол ана үңгірге түсіп шыққаннан кейін ол адамның иммундық күш-қуаты қайтадан көтеріледі деген сөз. Көтерілу керек кәдімгі. Ол деген сөз адамның мысалға 120 ауктопунктурлық нүктелер бар. Солардың бәрі өзінің жұмысы қалпына келеді деген сөз да. Ол қалпына келді деген сөз адамның иммундық күш-қуаты көтерілді деген сөз. Ал адамның иммундық күш-қуаты көтерілсе, келеңсіз ауру-сырқаудан адам де болады да, алыс болады. Үңгірі адам қолмен жасалынған ба? Қалай ойлайсың? Тарихы не дейді? Енді менің естуімше, мен ол толық әлі зерттедім деп айта алмаймын. Бірақ біздің мынау Ахмет Ясауи бабамыздан мына Тараз Жамбылға шейін жер асты не бар деген, жол бар деген да. Сол бір тарихи, былайша айтқанда, сілтемеге ne alatan bolsak, sol yoldun bir burlısı siyahtı bul jerga. Öz aytkanda. А одан кейін ол кезінде да үлкен жер сілкіністер болып, сол жабылып қалған сияқты да кәдімгі. Оны енді менде, оны енді ол археологтардың нелі. Біздің осыны толыққанды зерттеп бір тұжырым жасады ма? Жоқ, оған әлі жасалған жоқ. Оған енді біз осыны енді қолға алып жатырмыз ғой, кешегі елбасының рухани жаңғырту деген саласында айтылған несі бойынша біз киелі жерлерді қолдап, қорғап, соларды ары қарай дәріптеуіміз керек деп тұрмыз ғой. Актасты тау жыныстар қабатында орналасқан Ақмешіт ауле үңгірінің ұзындығы 120 метр, ені 50-60, биіктігі 35 метрді құрайды. Осыдан бірнеше ғасыр бұрын Ақмешіт ауле үңгірінің ұзындығы 200 метр болған екен. 1966 жылы Ташкентте жер сілкінісі болады. Сол жер сілкінісінің әсерінен Ақмешіт ауле үңгірі кішкене шөккен дейді көнегіздер. Айтпақшы, көне замандарда мұнда жабайы жүзіммен бүлдірген көптеп өскен екен. Қазақта мынандай ұғым бар. Тіл, көз, дуа деген бар. Сол сияқты биомагниттік толқын деген де бар. Осының бәрі адамның денесіндегі биополяны, ағзаны бұзат деген сөз да. Ол адамның ағзасы бұзылды деген сөз, ол адамның күш қуаты әлсіреп, келеңсіз хроникалық ауруларға адам бейім бола береді да. Амына біздің киелі Ақмешіттің қасиеті соншалықты, бұл жерге 1000 адам түссе, біз мысалы тексеретін болсақ, сол 1000 адамның бәрі таптаза кәдімгі Қалдыбек Құрманалиев деген сазгер бауырымыз айтқандай, анадан туған нәрестедей болып таза болып шығасыздар да кәдімгі. Өйткені денеңіз сергіп, деніңіз кәдімгі күш қуатыңыз көтеріледі деген сөз. Ақмешіттің киелілігі осында кәдімгі. Ақмешіт әуле үңгірі туралы халық арасында аңыз әңгімелер көп. Солардың бірі Есіргеп Қойгелді батыр қалмаққа қарсы жорыққа аттанар шағында нөсерлетіп жаңбыр жауады. Сонда Есіргеп Қойгелді батыр 10,000 әскерімен келіп, осы жерді паналаған деседі. Осы жерге келіп, 10,000 әскер намаз оқыған. Қысқасы, бұл жердің тарихы тым терең. Қазір Ақмешіт әуле үңгірінің бірнеше жерінен бұлақ су ағып жатыр. Дәмі де өзгеше. Бұл өзі энолит дәуірінде қалыптасқан әктастан тұратын үңгірдің тастары. Сол дәуірден бері қарай әлі күнге дейін түзілім жүріп келе жатыр. Жаңағы ауа скважиналарына, жаңбыр суларға, желдердің несіне қарай әр тастары әртүрлі қалыптасу процесі әлі күнге дейін жүріп келе жатыр. Ал әктастар адам бойындағы жаңағы түрлі энергияны тартып алатын, ол ақиқат. Өйткені жаңағы үйлеріміз ақтаған кезде де ауасы бір керемет тазарып, мыға сұраңыз. Мына тастардың бетінің мұншалықты тілімдеуінің сыры неде? Соғырды әктастың табиғаты осылай бола ма? Енді ол тастың әубасындағы құрылымы, ал тастардың арасындағы жарылулар бұл жаңағы судың әсерінен болады. Үңгірдің үстіндегі бар ылғалдың бар тастардың арасын өтеді дағын, сулар тастардың арасында жарылыстар, сызаттар пайда болып отырады. Осы солар пайда болатын нәрселер. Ақмешіт әуле үңгірі туралы тарғамда аңыздар бар. Біз естімеген. Ол жерлерді біздің естіп білуімізше жыланның ордасы болған дегенді әңгімелерді естіп жатырмыз. Енді ол аңыз ғой енді қанша деген. Бірақ әр аңыздың түбінде бір ақиқат жатуы мүмкін. Қандай аңыздар бар? Осы айтылған, қалған ел аузында. Енді жалпы барлық нәрсе мифологияға келеді. Бұл жаңа мифтік нәрседен барып тіреледі. Ал нақты бір болған оқиғаға сүйенетін нәрсе жоқ. Ол енді жыландардың болу, үңгір болған жерде де, мынау жаңағы жыландардың мекені. Бір заманда бәлкім бір питон жыландар ма, ірі анаконда жыландар ма болуы мүмкін да. А бірақ Айдақар деген, жалпы біздің адамзат баласы динозаврмен ғана дәлелденген нәрсе да. Айдақар тек қана Қазақстанның даласында болды деген айта алмаймыз. Ал енді динозаврдың сүйектері, табылуы, басқа ондай нәрселер болмаған. Бірақ үлкен жыландарды көріп, жаңағы үңгірді паналайтын ол бесенеден белгілі. Ондай нелер болуы мүмкін. Бірақ бұның бәрі мифология аңыздарға барып тіреледі. Бірінші рет келіп тұрмыз. Керемет күшті Жақсы естуіміз бар еді, бұрында телевизордан көрген едік, соны арнап әтейліп зиянат кеп отырмыз. Жақсы. Адамның бойындағы ауыртпалық зиянкестерінің пайдасы бар екен. Мазасызданып, әлсіреп келбек, бойымызға күш бітіп, қуаттанып қалдық. Жақсы. Айтса айтатындай екен. Керемет. Бұл үңгірден Түркістан қаласындағы Қожа Ахмет Ясауи кесенесіне, Отрардағы Арстан Бабқа, Батыс Қазақстан, Маңғыстау облысындағы Бeket ата кесенесіне апаратын жер асты жолы болған деседі. Үңгір жайында аңыз афсана жетіп артылады. Бұл жерге келетін азаматтардың қатары бүгінгі таңда толастаған емес. Бұл жерге перзент сұрап келген азаматтар, перзент, шаршап келгендер дем алатын. Сонымен қатар шын ниеттеніп келген азаматтардың ниеті қабыл болатын жер деседі. Мына үкінің ұясына отырамын. Ана. Мына кеше ғана бір үлкен мындай бір тауып кеккешіп әкет қапты. Үкінің мында үйге өсіп жалпаға. Мына кішкентай әкеп отырмын. Бұл қасиетті үкілдері осыны да мекендегі. Мынаның бар, мынаның бар, мына құстың сол үкінің қиы. Мына бейт. Бірнеше қатардан кеткен үкінің қиы сол. Бұл қасиетті үкілдері бар бұл жерден алайын болмайды. Бұның үкінің қиы, мына осының қиыменен кезінде, мына соғысып тұрған кезде, енді соның қиыменен оғдар жасаған екен ғой кезінде. Соның қиыменен. Анау порықта порық. Сондай болған. Қай кездерде шығады ол? Бұл өзі күнді жатады, түнде шығады. Тағы қандай құстар бар? Сонда оның мекен дейін ұзақ деген құс бар. Ұзақ. Ұзақ осының иесі. Осыраның үйі осыраң. Ұзақтың үйі. Үкінің, ұзақтың, қарлықаштың, кептердің үйі осы. Бұрында мынау союздың кезінде енді орыс бар, орман бар. Малтаға атырында кептер, үткін кептер болған. Мынау кекілік болған бұл жерде, кекілік. Құстар болған неше түрлі. Соларды атып, әйтеуір енді лапа ағашын жеп, сорпа істеп, мынау ағаштарын бар өртіп кетті ғой. Тағы бір аңыз бар. Бұл жер жыландардың ордасы болған деседі. Мұнда Айдақар мекендепті. Айдақар қараша халықтың төрт түлік малына тыныштық бермесе керек. Сонда ашынған қараша қалық Ақмешіт аулеге келіп, Ақмешіт аулеге сіздің Айдақарда ауыздықтауға біліміңіз жетеді ғой. Айдақарда ауыздықтаңызшы деп өтініш жасайды. Сонда Ақмешіт ауле, Айдақарда ауыздықтауға шамам келеді, бірақ ұрпақсыз өтетін шығармын дейді. Түбінде Ақмешіт ауле Айдақарды өзінің білімімен ауыздықтайды. Сонда Ақмешіт аулеге разы болған халық Ақмешіт әулеге алғысын айтады. Ақмешіт әулиенің өсиеті бойынша ол өзі өмірден өткен кезде мені осында жерлеңдер деп өсиет айтады. Ақмешіт әулиенің айтқан өсиеті бойынша халық ол кісіні осында жерлейді. Бұл да халық арасындағы кең тараған бір аңыз. Адам баласы естігеннен көрі, көзбен көргенді көңілге жақсы тиеді. Біз Ақмешіт әуле туралы бұрын соңды көп естейтінбіз. Бүгін өз көзімізбен көріп, көрерменге көрген білгенімізді жеткіздік деп ойлаймыз. Оңтүстікке жол түссе, Ақмешіт әулеге сіз де келіңіз. Мұндағы кереметті көзбен көріңіз. Бүгінгі бағдарламамыз осымен тәмам. Келесі жүздескенше.